Сәлеметсіңдер ме, құрметті оқушылар! Бүгінгі сабағымыздың тақырыбы – хронологиялық даталардың көмегімен өмір баянымды жазамын. Түбір сөз және туынды сөз. Біз сендермен өткен сабақта сөздердің тура және ауыспалы мағыналары болатынын білдік. Бүгінгі сабақта негізгі түбірге жұрнақ жалғау арқылы туынды сөз жасайсыңдар. Өзіндік іс-әрекеті баяндалған өмір баян туралы білесіңдер. Берілген суреттерге мұқият қарап, ребусты шешіңдерші. Мұнда көз, алма, ірімшік және бұл аспапты қалай атаймыз? Баян деп атаймыз. Керекті әріптерді алып, ребустың шешуін табыңдар. Ребустың шешуі өмір баян. Дұрыс таба алдыңдар ма? Өмірбаян дегеніміз не? Өмірбаян дегеніміз адамдардың өмірі туралы әңгіме. Өмірбаян адамның туған жылы, айы, күнінен басталады. Одан кейін тұрған мекен жайы, отбасында қанша адам тұратыны туралы баяндалады. Берілген мәтінді оқиық. Атасы Бекжанның білуге деген құштарлығына ерекше ден қояды. Ылғи жөн сілтеп отырады да, жиі пысықтайды. Бекжан, сен кімнің баласысың? Атамның баласымын. Өзің кімсің? Қазақпын. Қайда тудың? Алматы қаласында. Сен қай тілде сөйлейсің? Қазақ тілінде сөйлеймін. Отаныңды білесің бе? Білемін. Менің отаным Қазақстан. Ер жеткенде отаныңа қызмет етесің бе? Барлық күш жігерімді отаныма арнаймын. Балалар, мәтін мазмұны бойынша сұрақтарға жауап беріңдер. Мәтін арқылы Бекжанның өмір баянын біле алдыңдар ма? Бекжанның өмір баяны толық айтылмаған. Бекжанның өмір баянын білу үшін қандай сұрақ қояр едіңдер? Қай жылы дүниеге келдің? Отбасыңда қанша адам бар? Бос уақытыңды қалай өткізесің? Деп сұрақтар қою арқылы өмір баянын толықтыруға болады. Балалар, сендерге өмір баян үлгісі берілген. Осы үлгіні пайдаланып, өз өмір баяндарыңды жазыңдаршы. Өмір баяндарыңды жаздыңдар ма? Осы үлгі арқылы жазылған өмір баянды оқып көрейік. Мен Асқар Асқарұлы 2012 жылы 12 желтоқсанда дүниеге келдім. Менің туған жерім Алматы қаласы. Менің отбасымда 7 адам бар. Олар атам, әжем, әкем, анам, ағам, қарындасым және мен. Мен бос уақытымда спортпен айналысқанды жақсы көремін. Суретте кім бейнеленген? Суретте Ахмет Байтұрсынұлы бейнеленген. Ендеше балалар, Ахмет Байтұрсынұлының өмір баяны туралы бейне материалға назар аударыңдар. Ахмет Байтұрсынұлы көрнекті қоғам және мемлекет қайраткері. Ұстаз, қазақ тіл білімі мен әдебиеттану ілімінің және түркологияның негізін қалаушы ғалым, ақын, публицист. Жастайынан ұстаз болуды армандаған Ахмет туған елі Торғайда ауыл молдасынан білім алып, сауатын ашқан соң Орынбордағы мұғалімдер семинариясын бітіреді. Сөйтіп, туған өңірі Қостанайдың ауыл мектептерінде мұғалім болып бала оқытты. 1904-1906 жылдары Қарқаралыда орыс-қазақ мектебін басқарды. 1909 жылдан 1917 жылға дейін Ахмет Байтұрсынұлы қазақ халқының ұлттық сана-сезімі мен намысын оятқан
«Маса өліңдер жинағын» Иван Крыловтың 46 мысалын аударып шығарды. Ең маңыздысы, ана тілін пән ретінде оқытатын арнайы оқу құралы және тіл құралатты оқулықтар жазды. Бұл еңбектерде ғалым Ахмет Байтұрсынұлы қазақ әліпбиін түрлендіріп, араб графикасы негізінде төте жазу үлгісін ұсынады. Сөйтіп, қазақ әліпбиінің жаңа әрі қолайлы нұсқасын жасап, қазақ тілі грамматикасының және жалпы қазақ тіл білімі ғылымының негізін салды. Ресей және Еуропа ғалымдарының пікірінше, Ахмет Байтұрсынұлы ұсынған жаңа қазақ әліпбиі. Бейнематериалдағы ақпарат сендерге қызықты әрі танымды болғанына сенемін. Енді Ахмет Байтұрсынұлының «Иттің достығы» атты өлеңінен үзінді оқиық. Бір байдың төрт көз мойнақ төбеттері өздері ит болса да әдептеді. Түнде үріп, күндіз үрмей жай жататын болады әдептіттің әдеттері. Сөз қылды жақсылықты, жамандықты, жомарттық, мұрзалық пен сараңдықты. Достықтың, дұшпандықтың жайын сөйлеп, қолға алды татулық пен араздықты. Балалар, өлеңдегі қарамен жазылған сөздерді қайта бірге оқиық. Әдепті, жақсылықты, жомарттық, мұрзалық, достықтың, татулық. Енді осы сөздерді сөз құрамына талдайық. Сөз құрамына талдау дегеніміз сөздің түбірін және қосымшасын ажырату. Қосымша жұрнақ және жалғау болып бөлінетінін естеріңе салайын. Бірінші сөз – әдепті. Әдепті сөзінің түбірі – әдеп. Ті – жұрнақ. Жақсылық түбірі – жақсы, лық, жұрнақ. Жомарттық түбірі – жомарт, тық, жұрнақ. Мұрзалық түбірі – мұрза, лық, жұрнақ. Достық түбірі – дос, тық, жұрнақ. Татулық түбірі – тату, лық, жұрнақ. Балалар, сендер сөз құрамына дұрыс талдай алдыңдар ма? Түбір сөзге жұрнақ жалғау арқылы жасалған сөздер туынды сөздер деп аталады. Мұндағы әдепті, жақсылық, жомарттық, мұрзалық, достық, татулық сөздері туынды сөздер. Ал енді түбір сөзге тиісті жұрнақты жалғау арқылы туынды сөз жасаңдаршы. Кәсіп, кәсіпкер. Жұмыс, жұмысшы. Би, биші. Дос, достық. Талап, талапкер. Сый, сыйлық. Ас, астық. Бұл сөздер қандай сөздер? Бұл сөздер туынды сөздер. Түбірге жұрнақ жалғау арқылы жасалынған. Бүгінгі сабақта нені үйрендік? Негізгі түбірге жұрнақ жалғау арқылы туынды сөз жасадыңдар. Өмір баян туралы біліп, Ахмет Байтұрсынұлының өмір баянымен таныстыңдар. Балалар, бүгінгі сабағымыз аяқталды. Сау болыңдар! Сәлеметсіндер ме, балалар? Бүгінгі сабақтың тақырыбы – санның бөлігін табу және бөлігі бойынша санды табу. Бүгінгі сабақта сендер санның бөлігін табуды және бөлігі бойынша санды табуды үйренесіндер және есептер шығарасындар. Математика – ойды жетілдіретін ғылым, яғни ойдың гимнастикасы. Табиғат дүниесінің ұлы кітабы да математикалық тіл арқылы жазылған.
Олай болса, біз бүгінгі сабақта санның бөлігін табуды және бөлігі бойынша санды табуды үйренеміз. Ендеше бірлесе отырып, бірінші тапсырманы орындайық. Сантиметрмен берілген әр жолақтың ұзындығы бір жылдағы айлар санына тең. Әрбір жолақ бірдей қанша бөлікке бөлінген? Әрбір бөліктің ұзындығын өлшемей-ақ білуге бола ма? Алдымен балалар, еске түсірейік, бір жылда қанша ай бар? Дұрыс айтасындар, бір жылда 12 ай бар. Олай болса, әр жолақтың ұзындығы 12 сантиметрге тең. Ендеше бірінші жасыл жолақты қарастырайық. Жасыл жолақ неше бірдей бөлікке бөлінген? Дұрыс айтасындар, 2 бірдей бөлікке бөлінген. Олай болса, әр бөліктің ұзындығын анықтап көрейік. 12 сантиметр мен 2-нің бөліндісінің мәні 6 сантиметрге тең. Келесі қызыл жолақты қарастырайық. Қызыл жолақ неше бөлікке бөлінген? Дұрыс, қызыл жолақ бірдей 3 бөлікке бөлінген. Ендеше 3 бөліктің әр қайсының ұзындығын тауып көрейік. 12 сантиметр мен 3-тің бөліндісінің мәні 4 сантиметрге тең. Демек, қызыл жолақтың әр бөлігінің ұзындығы 4 сантиметр екен. Келесі көк жолақта бірдей 4 бөлік бар екен. Олай болса, бөліктің ұзындығын анықтап көрейік. 12 сантиметр мен 4-тің бөліндісінің мәні 3 сантиметрге тең. Демек, көк жолақтың 4 бөлігінің әр қайсының ұзындығы 3 сантиметрге тең екен. Келесі күлгін түсті жолақтың неше бөлігі бар екен? Дұрыс айтасындар, бірдей 6 бөлікке бөлінген екен. Олай болса, әр бөлігін ұзындығын тауып көрейік. 12 сантиметр мен 6-ның бөліндісінің мәні 2 сантиметрге тең. Демек, күлгін жолақтың әр бөлігінің ұзындығы 2 сантиметр екен. Жақсы балалар, олай болса, есте сақтайық. Санның бөлігін табу үшін, кесіндінің бір үлесінің ұзындығын білу үшін, кесіндінің ұзындығын үлестің санына бөлу керек. Мысалы, 12 сантиметр мен 6-ның бөліндісінің мәні 2 сантиметрге тең. Кесіндінің ұзындығы 12 сантиметр болса, ондағы 6 бөліктің әр бөлігінің ұзындығы 2 сантиметрге тең. Жақсы балалар, олай болса, келесі тапсырманы орындайық. Кесінді тең бөліктерге бөлінген. Кесіндінің бір бөлігінің ұзындығын өлшеңдер. Бір бөлігін білу арқылы барлық кесіндінің ұзындығын қалай табуға болады? Алдымен кесіндінің бір бөлігін өлшеп алайық. Кесіндінің бір бөлігінің ұзындығы 3 сантиметр. Олай болса, кесіндінің ұзындығын табамыз. 3 сантиметр мен 2-нің көбейтіндісінің мәні 6 сантиметрге тең. Демек, бірінші кесіндінің ұзындығы 6 сантиметр. Ендеше, екінші кесіндіні қарастырайық. Алдымен кесіндінің бір бөлігінің ұзындығын өлшеп алайық. Кесіндінің бір бөлігінің ұзындығы 2 сантиметрге тең. Олай болса, кесіндінің ұзындығын анықтаймыз. 2 сантиметр мен 5-тің көбейтіндісінің мәні 10 сантиметрге тең. Демек, кесіндінің ұзындығы 10 сантиметр екен. Олай болса, балалар, есте сақтайық. Барлық кесіндінің ұзындығын табу үшін, бір үлестің ұзындығын бірдей үлестердің санына көбейту керек. Мысалы, 3 сантиметр мен 2-нің көбейтіндісінің мәні 6 сантиметр. Мұндағы бір үлестің ұзындығы 3 сантиметрді үлестердің санына көбейтсек, жалпы кесіндінің ұзындығы шығады. Демек, кесіндінің ұзындығы 6 сантиметрге тең. Жақсы балалар, олай болса, келесі тапсырманы орындайық. Қараөрік ағашынан 20 кг жеміс жинап алынды.
ыдысқа жемістің жартысын, 5-тен 1-ін, 4-тен 1-ін салғанда, әр ыдыста қанша килограмм қара өрік болды? Балалар, алдымен есептің шартын құрып алайық. Қара өрік 20 килограмм, салынды 2-ден 1 бөлігі, 5-тен 1 бөлігі және 4-тен 1 бөлігі. Әр ыдыста қанша килограмм қара өрік бар? Олай болса, есепті шығарып көрейік. Шешуі, 20 килограмм мен 2-нің бөліндісінің мәні 10 килограммға тең. 20 килограмм мен 5-тің бөліндісінің мәні 4 килограммға тең. 20 килограмм мен 4-тің бөліндісінің мәні 5 килограммға тең. Есептің жауабы. Жартысында 10 килограмм бар, 5-тен 1 бөлігінде 4 килограмм бар, 4-тен 1 бөлігінде 5 килограмм қара өрік бар. Жақсы балалар, жазып болсаңдар, келесі тапсырманы орындайық. Бір жәшік алманың 4-тен 1 бөлігі 4 килограмм тартады. Жеміс толы жәшікте неше килограмм алма бар? Балалар, алдымен есептің шартын құрып алайық. Бір жәшіктің 4-тен 1 бөлігі 4 килограмм. Ендеше бір жәшіктің салмағы қанша килограмм? Есепті шығарып көрейік. Шешуі 4 килограмм мен 4-тің көбейтіндісінің мәні 16 килограммға тең. Демек, жеміс толы жәшікте 16 килограмм алма бар екен. Жақсы балалар, жазып болсаңдар, келесі тапсырмаға назар аударамыз. Ұзындығы 15 сантиметр қияр 5 бөлікке бөлінді. Бір бөлігінің ұзындығы нешеге тең? Алдымен шартын құрып алайық. Ұзындығы 15 сантиметр қияр бөлінді 5 бөлікке. Бір бөлігінің ұзындығы қанша сантиметр? Есептің шешуі. 15 сантиметр мен 5-тің бөліндісінің мәні 3 сантиметрге тең. Жауабы, бір бөлігінің ұзындығы 3 сантиметрге тең. Жақсы балалар, жазып болсаңдар, осы есепке кері есеп құрастырып шығарып көрейік. Ұзындығы 15 сантиметр қиярдың бір бөлігінің ұзындығы 3 сантиметрге тең. Қияр неше бөлікке бөлінген? Алдымен есептің шартын құрайық. Ұзындығы 15 сантиметр қияр бір бөлігінің ұзындығы 3 сантиметр. Неше бөлікке бөлінді? Есептің шешуі. 15 сантиметр мен 3 сантиметрдің бөліндісінің мәні 5-ке тең. Демек, қияр 5 бөлікке бөлінген. Жақсы балалар, сонымен сабақты қорытындылай келе, бүгін сабақта сендер санның бөлігін табуды және бөлігі бойынша санды табуды үйреніп, есептер шығардыңдар. Осымен бүгінгі сабағымыз аяқталды. Келесі сабақта кездескенше сау болыңдар. Hello, boys and girls. Welcome to our English lesson. Prepare your pen and notebook. Let's start. Now tell me, what is the topic? Yes, today we will talk about days of the week. In today's lesson, we will identify the days of the week, use days of the week in simple sentences, and learn how to use present simple tense. Boys and girls, please write down new words. Sunday, жексенбі,
Sunday, Monday, December, Monday, Tuesday, Сесембі, Tuesday, Wednesday, Сәрсембі, Wednesday, Thursday, Бейсембі, Thursday, Friday, Жұма, Friday, and Saturday, Сенбі, Saturday. Very good. Boys and girls, let's try to plan our week. Look and say. There are words, you have to make sentences. Let's start. Play football. Monday. Please make sentence. Okay, let's check. I play football on Monday. Very good. Next, play the guitar. Tuesday. Okay, let's check. I play the guitar on Tuesday. Very good. Now, tidy my room. Friday. Have you done? We will check. I tidy my room on Friday. Excellent job. Go fishing Saturday. Let's check. I go fishing on Saturday. Well done job. Балалар, бүгін біз жай осы шақ, яғни present simple-да сөйлем құрастырып үйренеміз. Present simple tense дегеніміз не? Present simple tense, яғни жай осы шақ, ол іс-әрекеттің, қимылдың, күнделікті қайталанып келуін айтамыз. Okay, look at the board. I work. Мен жұмыс істеймін. And like this, you work, we work, and they work. What about he, she, it? He, she, it works. Ол жұмыс істейді. Now, look at question. Do you work? Сен жұмыс істейсің бе? Do I work? Do we work? And do they work? Does he, she, it work? Ол жұмыс істей ме? Now look at negative sentences. I don't work. Мен жұмыс істемеймін. You, we, they do not work. What about he, she, it? He, she, it doesn't work. Ол жұмыс істемейді. Now, look at the examples. We go to the park. Go. This is affirmative sentence. My friend plays the guitar. Plays. This is also affirmative sentence. We do not, don't play football. This is negative sentence. Do you go to the park on Sunday? This is question. Now, let's practice. Look, read, and circle. Alex, get up or gets up at 8 o'clock. Please choose one. Okay, if you're done, let's check.
Of course, Alex gets up at 8 o'clock. You were right. Next sentence. I brush or brushes my teeth every morning. Choose the correct one. Have you done? Okay, then let's check. I brush my teeth every morning. Now, let's fix our knowledge. Make questions. The words they play football on Sunday. Have you done? Let's check. Do they play football on Sunday? Yes, they do. Excellent job. Next one. He get up at 7. Have you written? Let's check. Does he get up at 7? No, he doesn't. Look here. No, he doesn't is negative sentence. Now, boys and girls, we will read the text. Try to remember the days because we will have a task. After the task, you will be evaluated. The text. Hello. My name is Aynur. I'm a busy girl. I do a lot of things during the week. On Monday, I read books. On Tuesday, I play the piano. On Wednesday, I ride a bike. On Thursday, I swim in the swimming pool. On Friday, I fly a kite. On Saturday, I watch TV. On Sunday, I go to the park. Now, there is a task. The task is to write the correct days of the week under the pictures. Now, look at the picture. What does she do on Monday? Yes, she reads the books on Monday. Next picture. What does she do on Tuesday? Yes, you are right. She plays the piano on Tuesday. What does she do on Wednesday? Okay, she rides a bike on Wednesday. What does she do on Thursday? Excellent. She swims in the swimming pool on Thursday. What does she do on Friday? Great. She flies a kite on Friday. What does she do on Saturday? Excellent answer. She watches TV on Saturday. What does she do on Sunday? She goes to the park on Sunday. Now, let's evaluate. If you have 7 right answers, the golden apple is for you. If you have 5 right answers, green apple is for you. If you have 3 right answers, red apple is for you. Today we have learned to identify the days of the week, use days of the week in simple sentences, learn how to use present simple tense. Now, boys and girls, the lesson is over. Goodbye, see you next time.